Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Бүгін біз ұлттық идея туралы подкасттардың 3-ші шығарылымын түсіріп жатырмыз. Осы жолғы подкаст Алматы қаласында түсіріліп жатыр. Және бүгінгі подкасттың қонағы менің соавторым, жазушы, ақын, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, халықаралық Алаш сыйлығының лауреаты Арыстанбай Естенов. Арыстанбай аға, сізге көптен көп рахмет. Бүгін біздің подкастқа түсем деп келісіміңізді бердіңіз, және де мынау әдебиеттегі ұлттық идея туралы сізбен әңгімелесіп, біраз сұрақтарымды қойып білгім келеді. Көп рахмет уақытыңызды бөлгеніңіз үшін. Жалпы бүгінгі күні ұлттық идея тақырыбы ел аузында. Трендта дейді ғой енді қазір, өте сондай модный бір сөз. Бірақ бірде-бір қазақстандық зерттеулерде ұлттық идеяның анықтамасы жоқ. Сіз қалай ойлайсыз, ұлттық идея дегеніміз не? Енді ұлттық идея дегеніміз, ол енді алгебра емес қой, формуласы мынандай деп айтатын. Жалпы ұлттық деген сөздің өзі ұлтқа қатысты дүниенің бәрі деген сөз ғой. Ұлттық құндылықтарымыз, ұлттық идея деген. Сол ұлттық құндылықтарымызды насихаттау, жеткізу. Бұрын енді 70 жылдай социалистік қоғамда көбі ұмытылып қалды. Соны жаңғырту, қайтадан жаңарту, жас ұрпаққа жеткізу. Оған біздің салт санамыз, әдет ғұрпымыз, халықтық педагогикамыз, әдебиетіміз, халық ауыз әдебиетіміз, оның айтылатын, айтылмайтын кезінде саясатқа қайшыларын айтқызбаушы еді ғой, оқытпады да. Тарихымыз әсіресе мені. Бұрынғы айтылмаған хандарымыз, билеріміз, шешендеріміз. Мен осының бәрі ұлттық идея. Бұл енді әсіресе әдебиетте ұлттық идея, Құдайға шүкір, қазір алдыңғы орынға шықты, алғы шепке шықты десек болады. Бұрын тек тарихи романдар жазылатын әдебиеті, мысалы. Оның өзіне ашық айта алмайды, астарлап қана айтады, тарихымыздан хабар беріп қана қоятын. Қазір енді ашық бәрін болғанын, өткен тәуелсіздік деген сөздің өзі бізге үлкен жетістік алып келді ғой. Жақсы, рахмет. Ал ұлттық идея, бостандық идеясы, Қазақстан халқының тәуелсіздігі тәрізді ұғымдарға қандай ортақ қасиеттен қалай ойлайсыз? Енді менде жаңа тура осы тәуелсіздікке келіп тоқтағаным сол. Тәуелсіздік алғаннан кейін баяғыда саясатқа қайшы келіп қалады, мынау теріс болып қалады, мынаны рұқсат етпеді дейміз. Құдайға шүкір, өз қолымыз, өз аузымызға жетті дегендей, қазақша айтқанда, бүткіл ұлттық құндылықтарымызды, бұрынғы тарихтарымызды бәрін жаңғыртып жатырмыз. Сондықтан тәуелсіздікпенен жаңа ұлттық идеяның, ұлттық құндылықтардың ортақтастығы деген осымен жол ашылды қазір. Біздің ұлттық идеямызды ашық айтуға, жазуға, кинода болсын, сахнада болсын, көрсетуге жол ашылды. Міне ортақтығы осы. Жақсы. Ал қалай ойлайсыз, ұлттық идеяны біз не үшін сақтауымыз керек? Және ұлттық идеяны сақтау тікелей немен байланысты? Ұлттық идеяны сақтау деген бұл ұлтымызды сақтау, халқымызды сақтау ғой. Ұлт болу үшін біздің тарихымыз болу керек, ұлт ретінде. Содан кейін біріншіден тарихи санамыз болу керек. Тарихи сананы ояту үшін тарихымызды білуіміз керек. Сақ ғұн замандарынан бастап. Оны мына жеткіншектерге оқыту үшін өзіміз, мысалы біздер өзіміз оқып, содан кейін келешек ұрпаққа қалдыруымыз керек. Тарихи сана оянған соң барып ұлттық идеология қалыптасады, ұлттық идеология дамиды. Жаңағы салт санамыз, әдет ғұрпымыз арқылы, халықтық педагогикамыз, тәрбиеміздің арқылы қалыптастырамыз, сақтаймыз ұлттық идеяны, мысалы. Жақсы. 1986 жылғы оқиғалар. Сіз бұл оқиғалардың куәсі болғаныңызды білемін. Қазір қазақ жастары ұлттық идеяны сақтау үшін осындай қадамдарға барды деген пікір бар. Сіз қалай ойлайсыз? Бұл өте дұрыс. 1986 жылғы желтоқсан көтерілісі деп айтуға әлі батыл бармай жүрді. Ол көтеріліс оқиға емес, событие деп қояды да ақырын. Көтеріліс кәдімгідей шықты, алаңда болдық, көтерілді. Ұлттар, халық көтерілді, жастар әсіресе, студент жастар өзіміз көрдік, алаңда ине шаншар жер қалған жоқ. Бұл
үлкен дүмпу болды. Ол кезде СССР деген жаңағы мызғымас одақ еді ғой. Союз нерушимый деп жүрген. Бір-ақ күнде оны сетін етуге болатын. Оның Ұлы Қытай қорғаны сияқты қорғанына сызат түсіруге болатын. Бүткіл КССР-ға, одаққа паш етті қазақ жастары. О, Балтық жағалауындағы ұлттар, мына Қаптауындағы өздерін өр халқымыз дейтін ұлттар қазақты таныды сол күні. Апарай мұнан одақты да дыратуға болады екен ол. Тәуелсіздікке жақын қалыппыз ғой деген бәрінің санасы оянды. Тәуелсіздік мені жақын қалғанын, тәуелсіздікке қол жеткізуге болатынына бәрінің ұлттық санасы оянды. Мені біздің жастардың ерлігі осы. Біздің қазақты ғана емес, бүткіл жаңағы одақтас 15 республиканың ұлтын, халқын оятты. Ұйықтап жатқан халықты дүрсілкендірді. Содан кейін көп өткен жоқ, 4-5 жылдан кейін басталды тәуелсіздік. Бәрі тәуелсіздік алып шетіне бөлініп кете бастады. Бұл біздің жастарымыз әлемге танытты. Ол кезде одаққа емес, шетелдерде америкалықтарды естіді ғой бәрін. Қазақ деген ұлтты сол кезден бастап таныды. Жақсы, рахмет. Ал қалай ойлайсыз, қазіргі мынау мәңгілік ел, рухани жаңғыру сияқты мемлекеттік бағдарламалар ұлттық идея негізінде туды ма? Әлде басқа саясиландырылған негіздерде пайда болды ма? Менің білуімше негіз осы ұлттық идея негізінде бұл. Идея, өйткені үлкен ағаларымыздан естігенім бойынша мәңгі дейміз ғой, мәңгі деп басшылар айтқан екен, жазушы ағаларымыз мәңгі деген екі мағынасы бар. Кішкене жетіспейтін адамды мәңгі дейді. Сондықтан ілікті қосайық, мәңгілік ел болайық. Мәңгілік елдің тағы жаңағы тура ұлттық идеямыз сақтау арқылы, әдет ғұрпымызды, салт санамызды, тарихымызды бәрін жаңғыртып сақтау арқылы мәңгілік ел боламыз, қалыптасамыз. Дұрыс, оны саясаттандырудың керегі жоқ. Бұл бәрімізге керек нәрсе. Мәңгілік елдің идеясы деген жақсы. Мына рухани жаңғыруды мысалы қазір қолға алып жатыр. Ол да жаңағы тарихымызды жаңғыртып, өшіп қалған өшкенімізді жандырып, өлгенімізді тірілтіп жатыр. Қазір мен қуанатыным, мынау Алаш кезінде репрессияға ұшыраған Алаш арыстары туралы жылына 3-4 кітап шығады. Мен өзім білетін 5-6 жас Алаш танушы ғалым бар. Ғылым болды, Алаш тану деген. Алаш танушы ғалымдардың алды докторантурада оқып жатыр қазір шетелдерде. 4-5 жылына 4-5 кітап шығарып жатыр. Енді мынау алдында білетін 5-6 адам ғой, Ахмет Байтұрсынұлы, Әлихан Бөкейханов бір 10 шақты болатын, бір жақты болады. Қазір қарасаңыз, олар 50-ден асып кетеді екен. Олардан бұрын басталған екен. 30-шы жылға, 29-шы жылдар конфискацияға қарсы болған кезден басталған екен ғой бұл репрессия. Тәркілеу, байларды, қазақтың байын тәркілеуге қарсы шыққан ғой енді, оқыған көз ашық адамдар. Сол кезден бастап алғашыншы Алашшысы деген іс жүргізіп, 13 адам бірінші 30-шы жылдар кеткен екен. Содан кейін сен бұны Ахмет Байтұрсыновтар, Әлихандар оқыған зиялы қазақтың енді сорпаның бетіне шығатындарын қалқып алып отырған ғой. Ана ұлтты басып тастау үшін жаңағы. Ұлттық идея дегенді, ұлтпын дегенді қойып, енді ол кезде саясат өзі бір ғана ортақ тілге бағынған жаңағы одақтың халқын бәрін бір идеямен, қазақша айтқанда бір шыбықпен айдап еді ғой. Енді өзіңізді естіген шығасыз, біздің кезімізде сол кезде. Мой адрес не дом, не улица, мой адрес Советский Союз деген ән шырқаған. Мені көрдіңіз бе? Мұның өзі бәрін орыстандыру ғой, былай айтқанда, ашығын айтқанда. Сонда қараңыз ағай, сіздің алдыңызда ең бірінші подкасты мен музыкатанушы Меруерт Құрманғалиевамен өткіздім. Екіншісі суретші Бейбіт Әсемқұлмен өтті. Бүгін енді ол кісілер өздерінің саласында ұлттық идея бүгінгі таңда енді жалпы айтқанда жаңағы жастарға жеткізіліп жатқан жоқ, ұлттық идеяны жеткізу жаңағы деңгейі өте төмен деген пікір білдірді. Ал сіз бүгін әдебиетте жаңағы жыл сайын 3-4 кітап
мынау алаш арыстары туралы шығып жатыр дейсіз. Сонда бір сөзбен айтқанда сіз әдебиетте ұлттық идея бүгінгі таңда жақсы дәрежеде ма сонда? Бар енді, жоқ деп ауыз қусырыппен сүрке болмайды ауызда. Жаңа бастамасының өзі мен қуантып отыр. Енді бұл басталған нәрсе аяқсыз қалмайды ғой. Сол жас ғалымдардың бәрінің алаштану қызығушылығы мені қуантады. Өзім білетін 4-5 жігіт бар. Мен білмейтін ар жағында тағы 4-5 бар мысалы. Олардың бәрі ертең ғалым болады. Біздің ұлттық идеямызды ары қарай мына өздерінен кейінгі ұрпақтарға жеткізеді. Бұл қуанарлық нәрсе ғой енді. Жақсы, бүгінгі біздің подкастымыз жалпы позитивті өтіп жатыр әдебиетке келгенде. Ал енді қазақ тіліне келсек. Мысалы, бүгін мен подкастты алғаш рет қазақ тілінде жазып жатырмын. Маған біраз қиын деп айтуға болады, өйткені өмір бойы орысша оқыдым, мектепте де, институтта да бәрінде. Бірақ енді қазіргі таңда қазақ тілі трендта. Қазақ тілінде сөйлемеген жастарға қазір бәрі бетіне басасы қазақша білмейсің деп, иә? Енді қазақ тіліне келгенде, егер әдеби шығарма қазақ тілінде болса, ол ұлттық болып табылады деп есептейді көпшілік. Сол дұрыс па? Дұрыс деп те жауап беруге болады, дұрыс емес деп. Өйткені қазақ тілін пайдаланып, теріс насихат, теріс ұғым біздің ұлттық менталитетімізге, біздің ұлттық идеямызға теріс нанымдарды, сенімдерді кіргізіп жіберуі мүмкін. Қазақ тілі арқылы. Жолын табатындар ондайлар енді көп қой қазір. Дін арқылы кіріп жатыр неше түрлі. Салафиттер дей ме, вахабистер. Сол сияқты шетелдің бізге ұнамайтын жаман қазір естіп жатырмыз ғой. Гей дейді, неме дейді, аттарының өзі. Сондайдыңдар қазақ тіліне аударып сондай оқиған тіпті аудармай қазақ тіліне жазып жіберуі мүмкін ғой. Соны насихаттап. Ол жастар, қазір жастар еліктеуші ғой. Сондықтан байқау керек ол. Тек қазақ тіліндегінің бәрі ұлттық идея насихат деп айта алмаймыз. Оны ұлттық идеяны насихаттайтын дүние өзіміздің таза ұлттық тарихымыз, ұлттық салт санамызға қатысты, соған байланысты болу керек. Біздің қазаққа салт санамызға теріс нәрсені, оны ұлттық идея деп айта алмаймыз, ол қазақ тілінде болса да. Оны сырып, кәдімгідей ондай нәрсеге жол бермеу керек, шығармау керек. Жақсы. Ал қалай ойлайсыз, қандай әдеби жанр ұлттық идеяның жаршысы болып табылады? Енді әдеби жанрдың кез келгенін жаршысы болады ұлттық идеяның. Ол қаламгерге байланысты, жазушыға байланысты. Содан кейін оның шеберлігіне байланысты. Мына кілтін таба білу керек. Айтайын деген идеяң жақсы, ол оқырманға жеткізудің кілті болу керек. Біздің қазақтар айтқыш қой енді. Халық өлеңінде бар. Кеудесі жақсылардың алтын сандық, кілт болмаса сандықты кім ашады деп. Халықтың бәрі, Құдайға шүкір, бәрінің кеудесі алтын сандық. Соның кілт, ана оқырманға соны жеткізетін кілтін табу керек. Жаза білу, шеберлік. Мысалы, баяғы кезіміз жаңа айттым ғой, сыналап, цензура бар кездің өзінде тарихи шығармалар жазды, астарлап жеткізіп, байқатпай, қатал цензуралар байқамай қалды. Көшпенділерді Есенберлин сыр құламай тұрып шығарды ғой, трилогиясын. Көрдіңіз бе? Солай жазудың шеберлігі керек, жазу шеберлігі. Әйтпесе бар жанрда, театрда да, кинода да, бар жанрда да әдемі қылып беруге болады. Бәрі жаршысы, бәрі. Жаңа киноларда жаңадан шығып жатыр, жаңа алаш арыстары туралы мысалы. Ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы туралы жақында ғана теледидардан фильм. Халық жақсы қабылдады. Біздерге әдебиетшілік еді, ұнады жақсы. Мысалы, бізде музыкада күй, халық әні, симфониялық күй, Еркеғали Рахмадиев ағамыз шығарған, иә. Солардың барлығы ұлттық идеяның жанрлары деп айтамыз енді біз. Сізде сонда әдебиетте жанр емес, оқырманға деген кілт. Иә. Сонда ұлттық идея сол кілтте тұр. Шеберлігіне байланысты ғой, қаламгердің. Күй деген енді ол да біздің ұлттық дүние ғой. Құрманғазылар, дәулеткерейлерді насихаттап, олардың күйлерін өлтірмей қанша ғасыр болды келе жатыр. Енді Құдайға шүкір әлі өлмейді. Мәңгілік еліміз болса, біздің айтыс өнері бізде көп елде жоқ айтыс өнері деген. Құдайға шүкір айтыс өнері қазір жақсы дамыған. Бірақ айтыс өнерін көбінесе музыкаға жатқызбайды ғой. Айтыс өнерін жаңағы
Әдебиет қой енді, айтсын. Музыкадан гөрі, өйткені суырып салма. Иә, ақындық қой енді. Ақындық, иә. Ал ұлт жазушысы, ұлт ақынын қандай баға беріп даралауға болады, қалай ойлайсыз? Енді бұрын жаңағы халық жазушысы деген атақ беріп жүрді. Енді олар ұлттық болмаса да өзі тарихи романдар жазған көлемді қазақтың салт санасын жаңағы. Мысалы, Әуезовтің сонау қиын кездегі абай жолын қалай ұлттық шығарма деп айтамайсыз. Анау қай тілге аударылса, анау Жапонияда жатқан бір жазушы, Жапонияға аударылғаннан оқып тұр, ол қазақ тілін білмейді. Оқып шығып айтады екен, әлемде халықтың бәрі қазақтай болса, жер шарын тегін аралап шыға болады екен деп. Қазақтың қонақжайлығын, қазақта қонақ үй, жамбасақ алу деген болмақ, ол бәрі тегін ғой. Көрдіңіз бе? Жол, ана жерге дейін апарып тастайды, атын береді, көлігін. Көрдіңіз? Соны Әуезов арқылы біліп отыр, Абай жол арқылы біліп отыр. Айтады дейді, міне, халықты танытып отыр әлемге, көрдіңіз? Міне ұлттық идея деген осы. Енді көшпенділер бүткіл Алтын Орданың кім екенін танытты, аударылды көп елге. Ал сіз үшін ұлттық жазушылар болса міне, 3 ұлттық жазушыны атаңызшы, сіз үшін? Енді үшеу емес, бесеу атауға болады, жағы Әуезов енді әрірек қой, жаңа Есенберлин біреуі, тарихи жаңа көшпенділерін білесіз. Содан кейін біз Шеріға дейміз, ұстазымыз журналистердің Шерхан Мұртаза. Ол кісінің 5 кітабына өзім редактор болдым. 5 кітаптан тұратын Тұрар Рысқұл туралы роман эпопея. Қызыл жебе деген. Бір Алаш арысын жазып кетті ол кісі, сонау кезден бері 5 кітаптан тұрады. Одан кейін 3-ші адамым өзім шеберлігінде, жазушылығында бәрінен жоғары құрметтейтін ағайым Мұхтар Мағауин. Мұхтар Мағауин Аласапыран деген романы кезінде мемлекеттік сыйлық алды. Ол кісінің жазушылығы да, шеберлігі де қай жағына келсе де, романнан басқа да дүниелер көп, әңгімелердің өзі неге тұрады, повестері бар. Жақсы. Ал сіз өзіңіз ұлттық жазушысыз ба? Соған ұқсасақ, Абай айтқандай болмасаң да ұқсап бар деп, соған ұқсасақ деп жүрміз. Өйткені балалар ақын ретінде жаңағы өзім айтқанның бәрін сол өлең арқылы, тақпақ арқылы шағын балаларға шығатын дастандар, балалар арқылы балалардың санасында балаларға жеңілірек ұғымменен жеңіл жатталып қалды. Bir шумақ өлең жаттамаса баланың санасында қалады ғой. Жаңағы батырлар, шағын батырларымыз туралы дастандар балаларға. Тәнеке батыр деген дастан жаздым. Ұлан мына балдырған басылымдарының тұрақты авторымын. Әрі редколлега мүшелері жақсы біледі. Оларға көмек ретінде көмектесем. Кездесулер өткіземіз мектептерде жиі. Осының бәрі енді жаңағы жастар ертең ұлттық идеяға, өзіміздің ұлттық нағыз қазақ болып тәрбиеленетіндей іс қой енді. Бәрінде ештеңе қиратпастаған жоқпыз енді, қолдан келгенше шама шарқымыз келгенше үлес қосып жүрмін деп есептеймін. Жақсы, рахмет. Ал енді соңғы сұрағым. Қазақстанның ұлттық идеясын әдебиет, музыка, би және сурет арқылы сақтап таратуға бола ма жалпы? Болады, неге болмайды. Кез келген жаңа бар ғой, өнердің кез келген саласыменен жеткізуге болады. Театр дегеніңізде нағыз халық жақсы баратын дүние. Ән арқылы да жеткізуге болады. Патриоттық әндерді көбірек, батырлар туралы. Шырқап тұрса, жастар, балалар батырлар туралы патриоттық жағы, рух беретін әндер көбірек болса, сонымен өссе, сонымен жігерленсе, баланың санасы ұлттық тарихи сана дегеніміз осы, бала кезінен оянады. Содан кейін мына жаңа рухани жаңғырудың қасында өлкетану деген жақсы бір бағдарлама бар. Мектеп оқушылар үшін. Бұл да жақсы дүние. Бала мектеп жоғары класстан бастап өзің ауылындағы өлкесін танып өседі. Бұл да ғылымға жақын, өзің ауылын сүйгенге жақын. Кез келген ауылда атау, мына атаудың шығу этимологиясы не қайдан шықты? Ол кім? Ол батыр ма? Ол соны білу керек. Біліп өссе ертең ары қарай өз жалғастырып біліп әкеледі. Мысалы біздің ауылда Сырттан сай деген сай бар.
тура ауылдың қасында тау бар, тауда Сырттан сайы деген кісінің аты ғой. Ал оның ұлы Барлыбек Сырттанұлы. Алаштың арыстарының бірі. Сізбен бір ән жазып едік қой. Иә, сол мектептерге аты беріліп, гимн болып жатыр ғой. Ал Барлыбек Сырттанұлы туған жері сол біздің ауылдың жанында. 1911 жылы қазақтың алғашқы конституциясын жазған заңгер адам. Әлихан Бөкейхан екеуі түйде құрдас екен. 11 жылы екеуі кездесіп, Мәскеуде жартыжылай бірге болып, сол тапсырма берген екен. Алаштың арыстарымен ақылдасқан кезде Әлихан айтты, бізге конституция керек. Оны жазатын бізде бір-ақ адам бар, ол Барлыбек деп. Соны шақырдым, мен де екеуі достасып, соған жаздырған. Жақында Арасан ауылында Барлыбек Сырттанұлы атындағы орта мектепке бюстін қойды. Барып қатыстық. Қалай жақсы, мектеп оқушыларының бәрі бюстің қасында тұрып ашылуында. Ана конституцияның 28 бабын бүткіл бөліміне дейін, тарауына дейін жатқа айтып тұрды халыққа. Ертең сол мектепте өскен баланың бәрі Барлыбек Сырттанұлы сол кездегі конституция. Тағы бір қызығы, ол кездегі конституция міне қазір керек болып тұр. Сол 11-ші жазылған. Ол қандай Американың несін шетелдерін алғанда бізге жақындатқан ғой. Сонда 11-ші жылғы неде Барлыбектікінде жазылады. Президент екі реттен артық сайлануға құқы жоқ. Содан кейін ол ешбір партияда тұрмау керек. Міне, қараңыз. Қателік қайдан кетті біздерде? Вот где мы споткнулись. Жақсы. Рахмет Арсанбай аға. Бүгінгі мынау біздің подкасттың көрермендеріне ұлттық идея туралы айтқыңыз келсе, мына камераға қарап бір-екі ауыз сөз біздің оқырмандарға, біздің көрермендерге. Ал енді құрметті көрермендер, ұлттық идея туралы біздің топшылауымыз, біздің пікіріміз осы енді. Ел боламыз десек, Мұхтар Әуезов, заңғар жазушы Мұхтар Әуезовтың айтқаны бар екен ғой. Ел боламыз десең, бесігіңді түзе бет. Бесік деген ұрпақ тәрбиесі. Біздің тәрбие бесіктен басталады. Бесік жырынан басталады. Сондықтан енді тәуелсіздік алып, етек-жеңіміз жинап, өзіміз келе бастаған кезде тарихымызды түгендейік. Алаш арыстарымызды айттым ғой, қаншама әлі ашылмай жатқан арал сияқты әлі зерттеу керек. Жас зерттеушілер көбейе берсін. Жастарды соған шақырам. Әлі тың тақырыптар жетеді бізде. Жас қаламгерлер болса, бір-бір роман жазатын тақырыптар бар әлі ашылмаған. Ол үшін еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, тек құштарлық болсын. Жаңа Қазақстан деп жатырмыз ғой, жаңа Қазақстанды құру үшін құштарлығымыз болсын. Тек бір-бірімізге деген іштарлығымыз болмасын. Сау саламат болыңыздар. Көптен көп рахмет Арсанбай аға, уақыт бөліп да келіп біздің барлық сұрақтарға жауап бергеніңіз үшін. Біздің көрермендерімізге көп рахмет. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.